Отандық тауар сапасына халық күмәнмен қарайды. Өзіміздікінен гөрі өзгенің өнімін сапалы көреді. Бүгін Астанада өткен өнеркәсіптік кәсіпорындардың бәсекелестік қабілетін, еңбек өнімділігін және энергия тиімділігін арттыру атты халықаралық конференцияға жиналған отандық кәсіпкерлер осындай назын жеткізді. Сондай-ақ қатысушылар индустрияландырудың бірінші 5 жылдығының нәтижелерін талқылады. Еңбек өнімділігін арттыру мәселесінде тәжірибелерімен бөлісті. Айта кетейік, соңғы 4,5 жылда өңдеуші сектордағы еңбек өнімділігі 1,6 есе өскен. Ал қазірдің өзінде 71 кәсіпкерліктің субъектісі өнімділік 2020 бағдарламасының қатысушыларына айналды. Производитель 2020 деген осы программа біз бірінші кіргеміз. Сол арқылы бізге инновациялық грант бөлінді. Завод салынған кезде индустриализациялық карталарға кіріп, үкіметтің ақшасына электроэнергиясын жүйесін алып келген.